Ассаламу алейкум, барша Қазспорт арнасының көрермендері, барша волейбол сүйер жанкүйерлер. Қазспорт арнасының эфирінде волейболдан ерлер арасындағы Қазақстан чемпионаты. Дәл қазір біз Есіл және Тараз командалары арасындағы ойын тамашалаймыз. Начинается у нас игра, и начинается она с подачи Ғалымжана Уркумбаева, центрального блокирующего. Команда Тараз принимает либеро команды, и первый темп не проходит. Сакен Каиргалиев не попадает, а Тарасов хорошую передачу сделал с третьей зоны. И 1-0 таким образом брейковый мяч выигрывает команда Гребенникова. Міне қазір Гилязудиновқа Тарасов қалқан қойды. Қалғаны қақ жіберді допты. Гилязудинов ұралмады. Есеп 15-15. Нәтижесінде тағы да Гребенников тайм-аут алып отыр. Екінші рет осымен. Ну и понятно, что Дамир Акимов уходит сейчас на блок. В этом компоненте, конечно, намного лучше играет, чем молодой Нурмухамбетов. Горбачев! Блок! Блок! Ғалымжан Уркумбаев закрывает. И коронное его движение на радость болельщикам Тараза. Ну, фиксируем. Две ошибки подряд. Балагазинов на приеме ошибся. Горбачев в атаке. Блок хорошо сработал. Уркумбаев и Колесник. 25-23. Первую партию с трудом, но главное, выигрывает команда Гребенникова. А у нас хайлайты первой партии. И потом вновь вернемся смотреть за этой увлекательной игрой. Колесник Андрей. У него хорошая подача. Бабков справляется. Пайп. Костев сравнивает счет. Отлично. 3-3. Хорошая комбинация. Где центральный блокирующий? 13-15 есебімен жеңіліп жатқан Есіл. Қазір 16-15 есебімен алға шықты. Қатарынан үш ұпай. Міне табандылық деп осы команданың жігіттерінде атап өтсе болатын шығар. Мәди Мәкенов. Табанды жігіттерді, бе? Сондай бір жангешті ойыншылар қазір жалпы екі командада да. Гилязудинов. 16-16. Міне тура партияның соңында допты тосқауылға дәл тигізетін Бабков. Ал көрейік Есілдің блогын. Есілде блок болмады, бірақ либера жақсы қабылдады. Тағы да тосқауыл. Оңылбек Қаныбекұлы, Үркімбаев. 23-21. Екінші кезеңде Тараздың жеңісімен аяқталды. Есіл екінші партияда да түк те істей алмады қазір Таразға. Жақсы жеткізді 20-ға дейін. Одан кейін 21-ші ұпайды алды, бірақ қарсыласының 3 ұпай қатар алуына мүмкіндік беріп қойды. Нәтижесінде есеп 2-0, 25-23, 25-21 деген есептер тіркелді. Тараз командасы жоқ дегенде бір ұпай алып тұр бұл ойында. Иә, қазір қатарынан үш кезең ұтылып десе де бір ұпай бұл команданың 4-ші турды жалпы негізгі кезеңді бірінші орынмен аяқтауға.
Лубек вновь на радость местным болельщикам. Их собралось не так уж много. Первый темп. Сакен Хайргалиев хорошо пытался оставить мяч в игре. Волейболиста раза Нурлыбек, но два раза. Сперва Колесника, потом Ещенко коснулся мяч, и Нурлыбек уже физически не смог достать его. 3-2. Костев. Ветеран нашего волейбола. Наряду, наверное, с Байбековым. Одни из самых опытных игроков в национальном туре. Илья Зудинов принимает. Первый темп. Горбачев. Последнее касание. Хорош. И ногами сыграл здесь Тарасов, да, по-моему, это был. Поднимает. Можно сейчас выигрывать до игровки. Горбачев рисковать. На блок натыкается. Отведенный пас был. Первый темп. И вновь здесь блок. Теперь уже Тарас будет атаковать. Уналбек забивает. 3-3. Один из самых красивых розыгрышей, да, этой партии, да и всего матча остается за командой Тарас. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, доп дұрысқабыл дай алмады. Соққы жоқ, есілге бұл жерде есептеселуге болат қазыр, және Бабков. Тамаша. 17-15 есеп. Матчпоинт Уркумбаев. Кане Горбачев. Және матч аяқталды. Есеп 26-24. Я Тарас жанкүйерлері қуанышты көңілгімен үйге қайта берсе болады. Ал есілше олар жеңіп жатыр еді ғой. Олар 23-19 есебімен алды еді ғой. Екі ақ ұпай алса жеткілікті еді партияны аяқтауға. Бірақ 23-19-дан кейін 23-20, 23-21, 23-22, 23-23, 23-24, 24-24 ақырында екі ұпай қатар беріп қойды. Сонымен 26-24 есебімен бұл ойын аяқталды. Жеңімпаз Тарас 3-0. Терениннің командасы соңғы партияда неге сәтсіз ойнап қалады? Неге қолда барды пайдаланбайды? Неге екі ұпай оңай ала салмайды? Сонымен Тарас командасы негізгі кезеңді бірінші орынмен аяқтады. Енді плей-офф кезеңінде де Тарас командасына сәттілік тілейміз. 3-0. Ал енді тағы да бір матч бар. Ол Алтай мен Ұшқын Көкшетау арасында өтеді. Көрейік. Ол матчта қызық болары анық. Ал Есілдің келесі ойынына сәттілік. Тарас бұл маусымды өте сәтті аяқтады. Енді әрине маусымды аяқтаған жоқ. Жалпы турды дейік. Төрт турды. Енді плей-офф кезеңінде жеңіске жету үшін барын салары анық. Сіздер үшін қызмет еткен комментаторлар Ерсінер және Елдар Аманбаев, Қазспорт арнасы қосулы болсын. Келесі кездескенше Қазақстан волейболына жанкүйер болыңыздар.